Сәлеметсіздер ме, оқушылар? География сабағына қош келдіңіздер. Сіздер мен сабақты бастаймыз. Ал бүгінгі сабағымыздың тақырыбы дүниежүзілік шаруашылықтың салаларын заманауи орналастыру факторлары. Бүгінгі сабақтың оқыту мақсаттары шаруашылық салаларын орналастыруда кеңістіктің факторларын талдау және дүниежүзілік шаруашылықтың салаларын заманауи орналастыру факторларын білу және талдау. Ал енді оқушылар, шаруашылықтың секторлық және салалық құрылымы болады. Шаруашылықтың саласы тек қана бір типтегі тауарлар өндіретін, қызмет жасайтын кәсіпорындар тобы. Ал шаруашылық секторы деп функционалдық қасиеті бірыңғай салалар тобын айтамыз. Яғни бізде шаруашылық секторларымен көріп отырғандарымыздай саласының айырмашылығы бар. Яғни шаруашылық саласы ол тек қана бір типте тауар өндіреді. Мысалы, тек қана киім өндіреді, немесе тек қана аяқ киім өндіреді. Тек қана мысалға шкаф өндіреді дегенше, ал шаруашылық секторы деп бізде осындай мысалға айтатын болсақ, үй заттарын, бытовая техника дейміз, немесе бөлме заттарын сататын, және кеңсе тауарлары заттар сататын жерлерді айтамыз. Яғни кеңсе тауарларының ішінде қайшы, қалам, дәптер барлығы бар. Сол секілді осындай қасиеттермен шаруашылық сектор мен шаруашылық саласының орындары болады. Шаруашылық секторларының негізгі үш бөлікке бөлінеді. Яғни бірінші бөлігі алдында да өткен болатын, және аң аулау, балық аулау, ауыл шаруашылығы, орман шаруашылығы, тау-кен өнеркәсібі. Яғни олар сектордың басты мақсаты табиғатты өнім алу, шикізат өндіріп алу. Ал екінші сектордың басты мақсаты ол бірінші секторда шығарған өнімдерді өңдеу. Яғни мысалға құрылыс энергетикасы мысалға айтатын болсақ, алғашқы бірінші сектор аң ауласа, ал екінші сектор соның терісінен немесе етінен мысалға заттарды қайтадан өңдейді. Консервілейді, немесе терістен түрлі киімдер шығарады. Ал үшінші сектор ол көлік байланысы, мысалға айтатынбыз, қаржы, басқару, халықаралық қызмет ету, сауда десек болады. Яғни басты мақсаты бірінші және екінші сектордың жұмысының жүруіне тауар мен байланыс арқылы тұтынушылармен өзара қарым қатынас атқару. Яғни осы бірінші сектордан мынау табиғи өнімді алады, екінші сектор оны өңдейді, сол заттан ал мыналар болса соларды сатады, немесе жаңа аукционға қояды, немесе сатып алады деген секілді. Айтып отырмын, мына көлік байланысы мысалға мыналар темір өңдесе жерден алып, ал екінші сектор оны өңдейді, темірлерді әртүрлі заттар қылып шығарады, мысалы көлікке қажетті. Ал мыналар осы көлік шығаратын мына екінші сектор алып алады, көлік байланысы арқылы оларды, яғни дельта арқылы бізге сатып береді деген секілді. Ал енді ауыл шаруашылығының кәсіпорындарының орналасу моделі. Ауыл шаруашылық кәсіпорындарының орналасу моделін алғаш рет неміс географы Йоген фон Тюнен, яғни 1826 жылы ұсынған. Яғни Тюнен ауыл шаруашылығы өндірісінің негізгі үш факторын қарастырды. Яғни бірінші көлік шығыны, өндірістік шығын, табиғат жағдайы және табиғат ресурстары. Яғни топырақ құнарлығы, агроклиматтық ресурстар, жарық, жылу, ылғал және тағы басқа. Және де ауыл шаруашылық өндірісінің орналасу моделінде Тюнен мынандай қағиданы қарастырған. Яғни нақты өнімді өткізетін рынокқа барып белгілі бір аумақта ауыл шаруашылық өнімін өндіретін сыртқы әсерлерге тәуелді емес ауыл шаруашылық аймағын айтады. Ауыл шаруашылық өнімдері көлік, арба көлігімен тасымалданады. Және де олар өндірістік, яғни шығындарда бір біріне тәуелді болады. Қарап отырғандарымыз, яғни бізде осы Йоген фон Тюнен 1826 жылы нені ұсынған екен, яғни ауыл шаруашылық кәсіпорындарының орналасу моделін. Яғни мысалға айтатын болсақ, изолированные государственные отношения к сельскому хозяйству и национальной экономии кітабынан қарасаңыздар болады. Яғни жаңағы мемлекеттік қарым қатынастар, яғни ауыл шаруашылығы қарым қатынастардың жаңағы халықтық экономикасынан кітабынан қарасаңыздар болады деп қойды. Яғни солдан интернеттен ашып осыңыз деп, сіздер осы Йоген фон Тюнен арқылы және де оның қандай нәрсе ұсынғанын көре аласыздар. Және де ауыл шаруашылығына байланысты біраз ақпарат алуларыңызға болады. Ал енді өнеркәсіп орналастыру моделін ұсынды дедік. Яғни Тюненнің моделінен 83 жыл өткеннен кейін неміс экономиографы Альфред Бевер теория штандорта промышленности деген, яғни Берлин 1909 жылы шыққан кітапта шығарған, яғни өнеркәсіп кәсіпорындарының орналасуында өндірістік шығындар минимизациялау принципін ұсынған. Яғни теория, яғни бізде осындай ауыл шаруашылығының заттарын бізде өндіруге немесе оларды басқа жаққа сатуға арналған осындай кітап шығарған екен. Яғни Бейбердің моделінің негізгі қағидалары ол шаруашылық облысын бөліктеп қарау, яғни шаруашылықты облысын бөліктеп қараймыз. Шикізат өндіру, еңбек, рынок, өнеркәсіп, өнімдер, тұтыну орталықтарының нүктелерінің алдын ала қарастырамыз. Және де кәсіпорынды орналастыруға шешім қабылдағанда көлік шығынын, еңбек төлемін барынша азайту,
агломерациялық тиімділікті барынша пайдалану арқылы шикізат пен дайын өнімдерді тасымалдауда құрылыс пен энергетикаға инфрақұрылымға коммуналдық тұрмыстық салаларға кететін шығынды үнемдеу екен. Яғни осы кітаптағы бізде Вебердің оның яғни шаруашылықта бөліп қарастыру иә облыстарын мысалға мына шаруашылық басқамен айналысады мына шаруашылық басқамен айналысады мына шаруа көлікпен мына шаруа үй жағдайымен деген сияқты шикізат өндіру еңбекіргендік өнеркәсіп өнімдері тұтынушылықта алдын ала қарастыру яғни шикізат өндіріп немесе шикізат өндіретін зауыт немесе еңбекіргендігі еңбек базары дейміз базарды өнеркәсіп өнімдерін тұтыну орталықтарын яғни тұтыну орталықтары яғни соны тұтынатын жерлерді яғни өздері апарып өткізетін мысалға айтатын болсақ бір зат шығарамыз да мысалға крем шығарамыз немесе оны біз өндіретін немесе оны басқа жерге сататын жер іздейміз соны алдын ала іздеп алу қаражат деген яғни бұл модельдегі негізгі қағидалар өнеркәсіп айналысу моделінде және де кәсіпорынды орналастыруға шешім қабылдағанда яғни мысалға көлік шығынын алып отыруға болады көлік шығынын кез келген бір заттың шығынын мысалы көлік шығаратын болсаңыз еңбек төлемін барынша азайту керек ол арзанға түсу үшін немесе иә айтатын болсақ агломерациялық тиімділікті барынша пайдалану арқылы шикізат пен дайын өнімдерді тасымалдауды құрылысқа энергетикаға инфрақұрылымға коммуналдық тұрмысқа салаларға кететін шығындарды үнемдеуіміз керек егер осыларды үнемдеп және де көлік шығынын еңбек төлемін барлығын үнемдеп бізде алдын ала ол жерді қайға сататынымызды және де ол қандай қандай өнімдер екенін белгілеп алсақ және бұл өнеркәсіп айналысу моделінде сізге де басқа сатып алушыға да сататын адамға да тиімді болмақ ал енді кеңістікте қалыптасқан елді мекендердің орналасу жүйесін тарата отырып кристалле белгілі бір зонаға аумаққа қызмет етуші орталық орын қала барлық шығындарды көліктік тұтынудың саны мен сапасын тағы басқаны азайтуды мақсат етіп неғұрлым қызмет ету жүйе болған сайын тұтынушыларға көліктік және басқа шығындарды төмендетуге минимизациялауға тырысады және қызмет ететін кәсіпорындар жақын елді мекендерге орналасу керек ал егер қызмет ету сирек болған сайын қызмет ететін кәсіпорындар бар елді мекендер алыстай береді кеңістікте яғни алыс шақырымда қалыптасқан белгілі бір жерлерде яғни олардың орналасу жүйесін яғни ол алыста яғни жақында орналасқан сараптай отырып кристалдер яғни бізде жаңағы айтып отқан ғалымдарымыз альфред вебер секілді тюнин секілді кристалле белгілі бір зонаға яғни аумаққа қызмет етуші орталық қала барлық шығындарды яғни азайтуды мақсат етіп неғұрлым қызмет ету жүйе болған сайын тұтынушылардың көліктік және басқа шығындарды төмендетуге тырысады бұл яғни бізде көбінесе қызмет ететін яғни оны сатып беруші немесе сатып алушы орындар жақын жерде тұрса оның шығыны азаяды және де оның сататын ақшасы да кетті ал егер қызмет ету серік болған сайын қызмет ететін кәсіпорындар бар елді мекендер алыстай береді екен яғни не бағалар өседі деген секілді иә сол секілді ал енді оқушылар сіздерге тапсырма шаруашылық салаларын орналастыру және факторлар туралы қосымша мәтінмен танысып жұптармен талдап факторларын танысып яғни шаруашылық саланы орналастыру факторлары туралы мына бізде ссылкадан көрсеңіздер болады сол арқылы бізде тапсаңыздар болады ал енді жеке жұмыс өздеріңіздің шаруашылық салаларын орналастыруда кеңістік және заманауи факторларды көрсететін сызбанұсқа құрып оларды салыстырып талдап көріңіздер жұптық немесе жеке жұмыс оқушылар өз таңдауларында бойынша ауыл шаруашылығы мен өнеркәсіп саланың біреуін шаруашылық салаларын орналастыруда факторларын ескере отырып орналасу моделін құрайды яғни сіздерге өсімдік шаруашылығы немесе мал шаруашылығы тамақ өнеркәсібі немесе машина жасау өнеркәсібі мұнай өңдеу өнеркәсібі химия өнеркәсібі осылардың біреуін таңдап алып ауыл шаруашылығы өнеркәсібі саланың біреуін яғни осы ішінде ауыл шаруашылығы бар ғой мысалы өсімдік шаруашылығы иә тамақ өнеркәсібі мысалы қалада істесек болады иә біреуін осы салаларын осы факторларды ескере отырып орналасу моделін құрастырасыздар яғни жаңағы біз модельін айтып жатырмық қой иә міне өнеркәсіп моделі мысалы альфред вебердің мына а б в ны қарастыра отырып істейсіздер ал енді жалғастырайық бағалау критерийлері шаруашылық салаларын орналастыруда кеңістік факторларын талдайсыздар дүниежүзілік шаруашылық салаларын заманауи орналастыру факторларын талдайсыздар дискриптер шаруашылық салаларын орналастыруда кеңістік факторларын талдай аласыздар дүниежүзілік шаруашылық салаларын заманауи орналастыру факторларын талдай аласыздар ауыл шаруашылық салаларын орналастыру моделін жасай аласыздар өнеркәсіп орналастыру моделін жасай аласыздар осы арқылы сіздер рефлексияға шығыңыздар осыларды істей алсаңыздар яғни ресторан әдісі бойынша тағамның ең дамысы яғни сәтті жері бүгінгі сабақтың ең сәтті жері қандай болды яғни қиын тұстары қандай болды сіздер ұсыныстарыңыз бар ма бүгінгі сабаққа осы бойынша кері байланысқа шығыңыздар назарларыңызға рахмет оқушылар келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар